Шымкенттегі арбатқа келушілер ашық аспан астындағы қабылдауға тап болды. Қалалықтарға білікті дәрігерлер кеңес беріп, салауатты өмір салтын ұстанудың жолын үйретті. Жолы болғандардың бірі Асхат Мұсаев, ол салмақтан арылудың емес, оны қосудың тәсілін сұрап білді. Мен семіруім қиын адамдардың қатарына жатамын. Біз семіре бермеймін де. Сол бойынша толық жауапты алдым. Апайларға осы жерде қандай кеңес берді толу үшін? Семіру үшін тек қана табиғи өнімдерді пайдалануды, фастфуд тағамдарын жемеу керек екенін азайту керек екенін, тәттілерді азайту керек екенін, спортпен шұғылдану керек екенін айтты, жақсы кеңестер берді. Ақ халаттылардың қабылдауын жібермегендер көп болды. Қала тұрғыны Сақия Ақауова баланы дұрыс тамақтандыру жолын сұрап біліпті. Керекті кеңес алып, оны өмірде қолдануды құп көріп отыр. Мен балам жайында сұрадым, өйткені бізде артық салмақ бар. Біраз кеңестер алдым, жақсы маман екен, нутрициолог, диетолог. Көптеген кеңестер берді, қалай тамақтану керек. Өзім ем ізетін ана болғаннан кейін, өзімнің тамағымды қалай реттеу керек екенін, сол жағынан біраз кеңестер алдым. Шараны ұйымдастырушылар тамақтану академиясының өкілдерін де шақыртқан. Олар тұрғындарға дұрыс тамақтанудың сырын үйретті. Ішкен жегеніңе салғырт қарау, түрлі аурудың басты себеп екенін ұғындырғандар артық салмақтан арылу бойынша кеңес алушылар көп екенін жасырмады. Көп әрине келіп жатқан артық салмақпен келіп жатыр. Салмақты ер балалар көбінесе салмақты қалай қосу керек, бұлшықетті қалай өсіру керек деген сияқты. Және көпшілігі әртүрлі науқастармен келіп жатыр. Мысалға, артық салмақ, жүрек қан тамырлар ауруы, эндокриндік жүйе, соның ішінде мынау эндемиялық зоб сияқты, йодтың жетіспеушілігі сияқты, жалпы халық арасында кең тараған аурулар бойынша келіп жатыр. Мамандар қазіргі уақытта дұрыс тамақтану сәнге айналғанын айтып қалды. Әрі диета ұстанушылардың қатары да артқан, яғни елімізде семіру дертке айналып бара жатқанын байқапты. Кез келгеннің көмегіне жүгініп, артық салмақтан арылудың жолында жүргендер адасып қалмас үшін осындай қабылдауларды көбейтпек ниетте. Нұрлан Пайызов, Руслан Насиров, Дидар Молдасимов, Нар Ньюс.